Евровидение ге инде аман аман егермы еды бин билетны саттылар. Джемесы миллион учиус бин долларны тешкіл эте. Бұны Девлет Телерадио Комитеті рейсінің Николай Билоус білдірі. Айтқыны кебі, ярышының азырлығы ве кетерілмесі вақтында тішіт мейданчықларда чалыша жақ. Дұқыз юз ғоннулы сайланылған. оларны отуз секіз мемлекеттен он бін инсан арасында сайладылар. Евровидениеге азырлық планлаштырылғаны бүкебі, Алып барала. барыла украинlикlерге аmаn аmан uз chetel мutai yordam эе kiev saнасы qirq uчh мемлекетnin temsеlhisini birlashtirajak yarashning yarim finallari maisnin to'qqizi va o'n birindi finali o'n uchindе kechirilеjеk церемония открытяубевробение евровидение клубнун ачылыш пландаштырыла. Бары, маибрне планlаштырыла он төртүне кадар cчалышажак Eurovision'e şerçegi Mayıs'ın 4-14 arasında çalışacaktır. Mutbuat merkezi April'in 29'unda açılmalı. Esas tedbir, Kızıl Yol Kılıçları'nın açılması. Mayıs'ın 7'sine planlaştırılgan.